Алматы қаласындағы діни ахуал тұрақты, 54 мешіт, бір медресе және еліміздің мақтанышы болған Нұр Мубарак университеті осы қалада қызмет етеді. Муфтияттың биылғы тағы да бір басымдық беріп отқан мәселесі бұл имамдардың өзінің білімін, біліктілігін арттыру. Қазіргі қандай актуалды тақырыптар бар жамағат арасында, қандай жамағат, қандай жаңағы мынау ағымдар мәселесі бар. Оған жаңағы қазіргі туындап жатқан сұрақтар, міне осыған муфтият дер кезінде жаңағы имамдарды дайындау үшін курстарды ұйымдастыруды қолға алды. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жалпы мешіттерге бекіткен ережесі бар. Ол ережеде жалпы көп мәселе қамтылған. Жалпы жамағат мешітке қалай келу керек, өзін мешітте қалай ұстау керек. Соның ішінде жаңа мешітке түнеуге болмайтындығы, жаңағы жамағатқа қолайсыздық туғызбау үшін аяғын созып жатпау, одан өзге жаңағы осы Ханафи мазхабының ұстанымы болған осы әминді іштен айту мәселесі. Бұны көп жағдайда имам ескертеді. Бұл ескертулердің барлығын әрине күнде келетін жамағат біледі. Алайда өкінішке орай осындай жаңағы бір құмалақ бір қармайды шіртеді дегендей, осындай жаңағы бір адам демонстративный түрде өзінің қарсылығын білдіру мақсатында имам айтып жатса да, ақсақалдар айтып жатса да, кейде қарсылығын танытып жаңағы әминді айқайлап жатады. Жалпы құлшылық бұл құл мен құдайдың арасындағы бір дүние ғой. Бұл нәрседе басқа біреуге өзінің қарсылығын, біреуге өзінің жаңағы өшпенділігін, тағы басқа нәрсесін көрсетіп есеп айырысатын жер емес бұл жер деген. Бұда әркім өзі құдайға құл екендігін көрсететін, Алланың алдындағы жаңа парызын, өзінің жаңа міндетін орындап жатыр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, оған қарасты мешіттер Ханафи мазхабының жаңағы ұстанымдарына сай бүкіл құлшылықтарды, діни рәсімдерді атқаратын болғандықтан, жамағат бұл мәселеде ауызбіршілікті сақтау үшін, басқаларға жаңағы зиянын тигізбес үшін осы жерде ауызбіршілікке, осы тәртіпке келген адамдар бағынуы керек. Алматы қаласында түрлі ұлт өкілдері шоғырланған, соған қарамастан мешіттегі жамағаттардың бір-бірімен түсінісуі, діни шараларда белсенді араласуы бүгінгі таңда көрініс тауып отыр.